Достар, қош келдіңіздер. Так, бұл жерде осылай заттар таңдап алуға болады екен. Осындай гүлдер саламыз. Анау екеуміз бірге таңдадық. Түрлі түсті гүлдер және де осындай түрлі иістер құюға болады екен. Неге свет өзгерді? Күшті иіс шығып жатыр. Су күшті. Неге судың светін өзгерттік? Күшті мына жерде былай шамдарды салуға болады ма? Қойып қояды екен егер қараңғы болған жағдайда. Ал мына ағаштармен былай бөлуге болады екен. Бірақ біз білмейміз, себебі біз бір адамдармыз, яғни білетін. Так, мына жерде монша екен. Ал гүлдер. Қазір оған да кіріп көрейін. Және де ыстық екен. Күшті парланатын жер сияқты. Маған ұнады бұл жер. Кішкене есікті ашып қояйын. Ал мына жерде музыка қосуға болады екен. Өте керемет жер. Шығайын, есікті жабайын, және де бұл салқын душ деп аталады. Неге осылай салқын душқа да жуынып алуға болады екен. Ал енді мен осы жердемін. Бұл аяққа арналған массажер сияқты. Күшті, прям өзіме ұнады. Бұл жерде осындай секунд ойыншық бар екен. Бірақ маған арналған емес. Ал анам осы жерде дәл қазір біз мына жақтағы спорт залына барып көреміз. Қазір біраздан кейін күтіңіздер. Неге біз шашымызды орап алдық, киімімізді ауыстырдық, енді ана массажерді. Мен де қазір спорт залына барамыз шашымыз кепкеннен кейін. 5-15 минутта. Достар, неге біз уже кірдік. Анам жаттығуын бастап кетті. Ал мен енді бастайын деп жатармын. Бұл жерде жүгіретін жер екен. Күшті. Мына жер маған прям ұнады, қатты ұнады. Енді былай қарай жүріп көрейін. Так, бұл жерде мынау көтеретін канттері сынтезді қойдым. Ал бір велосипед, бұл тоже күшті. Так, сосын мына жерде күшті холодный сулар бар екен. Жаңа ғана біз кірген кезде ауыстырып кетті. Осылай каждыдан ауыстырып қояды екен. Мына жерде желдеткіш, ол енді қосылды. Ал бұл орамал, яғни сүлгі. Қойып қояйын. Енді қазір мен сіздерге тағы қызық бір зат тауып алсам көрсетемін. Достар, бұл жерде мен қызығатын ешқандай зат жоқ екен. Осындай кішкентай көтеретіндерді алып алдым. Өте жеңіл екен. Енді осылармен жаттығу жасап жатырмын. Достар, мен шықтым. Бұл жерде бізде бір шөптің сусын деді. Осындай сусын жасап берді. Енді біз соны ішуіміз керек екен. Ыстықтан және суықтан шыққаннан кейін денсаулыққа пайдалы дейді. Енді соны күтіп тұрмын. Неге мен сусындарды алдым. Мына сусынның дамы бір қызық шөптің дамы. Енді қазір новый маска таңдап жатырмыз. Мен күлгін түрін таңдадым. Ол бетті жайландырады екен. Ал анамдағы бет терісіндегі әжімдерді жойып жібереді. Және бетті ешқашан күнге күйдірмейді. Қазір шыққан кезімізде енді бағалары өте қымбат екен, бірақ пайдалы. Мына жерде бет жанды. Енді күтіп отырмыз. Біз анам екеуміздің мұнда келгенімізге 3 сағат болыпты. Уже кеш бітіп бара жатыр. Енді масканы күтіп отырмыз. Бұның әсері болу үшін өте көп күту керек екен. Неге біз уже масканы аламыз. Осындай салфетка сүртіп осында қоямыз. Қазір тастайтын боламыз. Қараңыздар, бетімізден бір айырмашылық көріп тұрсыздар ма? Достар, міне біз уже қайтқалы жатырмыз. Енді күтіп отырмыз. Бұл жерден енді ақшасын төлеуіміз керек. Бүгін неге мына жер жазылып тұр, 50% скидка деп тұр. Біздің енді 3-4 сағатымыз жүргеніміз шамамен 20 мыңдай болды. Енді ана жердің тағы да заттар алам ба деп ойланып тұрмын. Қараңыздар, мұнда күшті тухилар бар екен. Вот, себуге болады тегін. Маған осының есі ұнады, ал анам әлі пайдаланбады. Міне достар, біз анам екеуміз шықтық. Енді 5 сағат болыпты тура. Енді әкемді күтіп тұрмыз. Қазір келуі керек. Неге сырты осындай. Өте керемет жер. Маған ұнады. Қанша анамның қолында шек, ал менің қолымда сатып алған заттарым.
Мінекей, әкем де келді. Дәл қазір енді үйге қайтқалы жатырмыз. Келесі видеода көріскенше сау болыңыздар. Каналыма тіркеліп және лайк басуды ұмытпаңыздар.